Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Жиында төрт мәселе қаралды. Бірқатар мемлекеттік органдардың қызмет саласындағы заңнама мен әдеп талаптарының сақталу мәселелері бойынша талдау жұмысының қорытындысы тыңдалды. Жергілікті атқарушы органдардың әдеп жөніндегі уәкілдерінің жұмысына жүргізілген талдаулардың қорытындысы айтылды. Жиында Жәнібек ауданы әкімі аппараты мен облыстық санитарлық эпидемиологиялық департаментіне профилактикалық бақылау мен қадағалау кезінде анықталған кемшіліктерді болдырмау, оларды жасауға ықпал ететін жағдайлар мен себептерді жою жөнінде басшылардың есебі тыңдалды. Кеңес мүшелері мемлекеттік қызмет туралы заңнама мен қызметтік әдеп талаптарын мүлтіксіз сақтау бағытында нақты шаралар қабылдауды ұсынды. Сондай-ақ мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылық жасау дерегі бойынша Қаратөбе ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Марат Қариевке қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіптік жаза қолдану туралы шешім қабылданды. Отырыста төрт мәселе қаралған болатын. Үшеуі профилактикалық бағытта, біреуі тәртіптік іс. Тәртіптік істі қарау нәтижесі бойынша Қаратөбе ауданының әкіміне тиісті ұсыным енгізілетін болады. Өңіріміз бойынша өзекті мәселелердің бірі жаңа мен айтқан әдеп нормаларын міндетті түрде сақтау мәселесі бар. Ол уақытта бізде әдеп жөніндегі уәкілдердің функциясы көзделген, сонымен қатар әр мемлекеттік органда жаңағы мемлекеттік қызметшілерге іссапарға жіберу немесе демалыс беру кезінде олардың тиісті төлемдері алу шығындарын өтеу бойынша өзінің құқықтары көзделген. Сол құқықтар міндетті түрде сақталуы тиіс.